Сәлем достар. Сәлем достар. Бүгін бізде ментальді арифметиканы үйрететін боламын. Бізде Нұрбол 5 жаста. Құдай қаласа биыл 1 классқа барады. Ментальді арифметиканы үйретуді бастаймын. Бүгінгі алғашқы күніміз. Бүгін біз 1-ден 10-ға дейін санаймыз және сандарды дауыспен екеуміз бірге санаймыз. Екінші сандарды айтамыз, саусақпен көрсетеді. Үшінші бір ойын ойнаймыз. Сол арқылы бүгінгі біз ментальді арифметиканың алғашқы күнін аяқтаймыз. Яғни баланы 5-7 минут қана ментальді арифметикаға үйрететін боламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Міне 10-ға дейін санадық. Енді 5 деген кәні көрсетші қолыңмен. Жарайсың. 10 дегенше. 10 деген. 2 дегеніміз. 3 дегеніміз. Ал 8 дегеніміз кәні. 8. 8 деген сан. Кәні санаймыз. 8 деген сан болды ма? 8. Кәні 8. 8. Санаш. Нұрбол 8 деген сан шықты ма? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 деген сан ғой ол. Біз 8 деген санды алуымыз. Кәні 8 дегеніміз кәні. 8 ба сол? Санаймыз, дұрыстаймыз. Санаймыз. 8. 5 саусаққа не саусақ қосамыз? 3 саусақ қосамыз. Кәні. 5 саусақ кәні. 3 саусаққа 5 саусақ. Неше болады? 7. Санаймыз қайтадан. 5. Неше? 8. 8 деген сан шықты, е? Қазір мен енді ойын ойнаймыз. Қандай ойын ойнаймыз? Мен қазір параққа, мына алдында тұрған параққа бір санды жазып көрсетемін. Сол санды Нұрбол бізде тауып айту керек. Достар, міне, мынау бізде қандай сан екен? Қазір Нұрболдан сұраймыз. Мынау қандай сан? 4. Молодец, жарайсың. Қазір тағы бір сан көрсетеміз. Мынау бізге Нұрболға жасырған санымыз. Бұл неше сан? Мынау бізде 9 деген сан ба? 7. Дұрыс. Мынау бізде 2 сан жасырылған. Біз Нұрболдан сұраймыз енді. Нұрбол, мынау қандай сан бізде? 3, 5. Жарайсың. Мына сандарды көрсетеміз қазір Нұрболға. Мынау қандай сан бізде? 10, 1. 10 және 1 деген сандар, е? Біздің Нұрболға көрсететін келесі санымыз. Қандай сандар? Мына ондай. Неше болды? Қандай сандар? 8 бар. 8, біреуі дұрыс, екінші. 9. Дұрыс. 8 және 9. Біз үйден көп рет сандарды қайталаймыз, санауды білеміз, бірақ біз сандардың түрін ажырата алмай жатырмыз. Бізге үйге тапсырма сандардың түрлерін біліп келу. Келесі екінші күнімізде біз сандардың түрін анық айтатын боламыз. Және келесі сабақта біз үлкен және кіші тең деген таңбаларды өтетін боламыз.